Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының бүтін бір көшесі 240 күннен бері ауыз суға жармай отыр. Қарағанды қаласы әкімсіз қалды. Жақында облыс әкімі ауысқан Қарағандыда тағы да кадрлық өзгерістер. Облыс әкімшілігі және Сарыарқа технопаркінің ұйымдастыруымен технопаркте дөңгелек үстел өткізілді. Теміртау қаласының бүтін бір көшесі 240 күннен бері ауыз суға жармай отыр. Түнгі бірден үшке дейін сылдырап аққан суық су үшін адам басына 8 ай 830 теңгеден төлеп келетін көрінеді. Әкімшіліктің табалдырығын тоздырған жұртшылықтың бүгінде атқамінерлерге сенімдері әбден жоғалған. С ноября месяца жаловались, звонили в Акимат, везде. До марта месяца сидели без воды. Не знаю, никакой реакции. В марте месяце вот послали в прокуратуру письмо, в Акимат послали письмо. Везде мы отослали, в Акватретинг, везде жилищную инспекцию. Каждый день они вешают квитанции вот эти бешеные. Задолженник, задолженник. За что задолженник? По 5-6 тысяч задолженность. Если у меня нет воды, я почему должен платить? Был 8 айдан бері ауыз суға жарымаған теміртаулықтардың жанайқайы. Төзімдері шегіне жеткен олар түнгі ұйқыдан қалдық дейді. Түннің бір уақытында бейбітшілік даңғылының тұрғындары балаларын жуындырып, үй жинауға кірісетін көрінеді. Мы ночами встаем. Біз түнгі бірлер шамасында тұрамыз. 3 сағат уақытта балаларымызды шомылдырамыз, өзіміз жуынамыз. Күн болса ыстық, не ыдыс аяқ жуа алмаймыз. Ыстық су келеді. Бірақ шенділердің қимылдауға еш мұршасы келмей отыр. Барлық жерге бардық. Сәуір айына дейін шыдаңдар деп те уәде берді. Алайда еш нәтиже жоқ. Біздің жиын ылғи осылай нәтижесіз аяқталады. Ирина Лабада 110 үйдің 20 жылдық тұрғыны. Ол осы уақыт аралығында ешқашан осындай ауыртпалық болған емес дейді. Қолындағы бір қағаз құжатты арқалаған әйел талай мекеменің есігін қаққан еді. Тіпті 830 теңгеден қағып алатын Акватрейдинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де бас сұққан көрінеді. Теперь, значит, они сегодня, как услышали, что телевидение должно приехать, они приехали, поспилили, понагнали здесь техники, якобы они что-то делают, якобы они что-то работают. Но сам директор Акватрейдинга говорит, что ему лучше подавать воду на частный сектор, потому что частный сектор оплачивает это очень, стоит как бы хорошо, а на жилые дома ему невыгодно качать за эти копейки воду. Вот он давление не дает, давление 1,2 на 9-этажку. Бір топ наразығалы осыған дейін өдені үйіп төккен шенеуніктің бірі де жағдайларын білмегеніне ғынжылады. Күлтөбеде күнде өтетін жиынға бүгін түсірілім тобы келеді деген соң ғана жетіпті. Бірақ қаланы суық сумен қамтамасыз етудің орнына мекеме басшылығында дөрекілік басым тұрғындарды кінәлап жағасынан алды. Если спуститься сейчас в подвал и посмотреть на состояние внутриподвальной разводки, на 3 дома 9-этажных идет труба на 50, старая, ржавая, забитая. Мы выдавали людям предписание. Они не хотят делать эти работы. Что вы обманываете? У нас 9 лет года. Стоите в нашем образом. Если она 5 утра идет, то она идет. Ал ауыз суының қысымы жоғары қабаттарға жетпеуін тұрғындар ауладағы су сорғыштың орны қалталы азаматтың жекеменшігіне кетуімен байланыстырады. Осы уақытқа дейін құрғақ уәдемен тойдырған шенеунік бұл жолы да жауабын қысқа қайырды. Сөзінше қысымның жоғарламауына Теміртаудағы ескі қала тұрғындары кінәлі. Работы проводятся. Вы говорите, что устранят проблемы. А почему до этого момента не делалось? Люди... Устранения были. Вот в апреле были устранения на этом. Я говорю, тут физически они не могут поднять давление. Давление, да. Сейчас пошел сезон полива, да. Многие, вот я смотрю, по соцгороду подключаются самовольно. То есть Акватрейдинг 4 задвижки перекрывал, чтобы сюда пошла вода. Перекрывал эти задвижки. Жители соцгорода, частный сектор, взломали 4 колодца, сломали задвижки. Осылайша атқамінерлер моноқалаларды дамыту бағдарламасы бойынша халық ауыз суға тұтастай тек келесі жылы қарық болатын мәлімдеді. Яғни өмірдің нәрі саналатын көгілдір су қашанға дейін 3 сағатқа ғана берілетіні тағы белгісіз. Ал Акватрейдинг компаниясы 8 ай адам басына 830 теңгеден төленген қаражаттарын қайта есептейтініне сендірді. Момент развала данного насосного была передана. Біз барлық шақарды сумен қамтамасыз еткен соң көп қабатты үйлер көбіне қиналады. Иә, сәуір дедік. Бірақ бізде қайта есептеу бағдарламасы бар. Біз қайта есептеп ақшаларды қайтарамыз. Не болмаса, келесі айдалармен жабамыз.
Теміртаудың әкімшілігінен үміт үзген жұртшылық облысқа сенім артып отыр. Металлургтер шаһары шенділерінің құлақтарына алтын сырға. Бұл мәселенің шешімі табылмаса, тіпті елбасыға хат жолдауға әзірміз дейді наразы халық. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы әкімсіз қалды. Жақында облыс әкімі ауысқан, Қарағандыда тағы да кадрлық өзгерістер. Бұл жолы жұмсақ орыннан Кеншілер шаһарының басшысы Мейрам Смағұлов кетті. Әзірге қала әкімінің кетуінің себебі белгісіз. Қала әкімі Мейрам Смағұлов елбасыға өз еркімен қызметінен босату жөнінде өтініш жолдапты. Әкімнің отставкаға кетуінің себебі айтылмай отыр. Тек әзірге бұл лауазым бос екені ғана белгілі. Мейрам Смағұлов Кеншілер қаласын 1.5 жылдай басқарған еді. Ал бұған дейін шаһардың экс-басшысы облыстық құрылыс басқармасында жетекшілік қызметін атқарған. Еске сала кетсек, осыдан тура 4 күн бұрын ғана өз тағынан Қарағанды облысының басшысы Бауыржан Әбдішев кеткен болатын. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қазақстанға сапармен келген Қытайдың Цинхуа энергетикалық корпорациясы директорының орынбасары Ланг Ингті қабылдады. Кузнец кенішінен көмір өндіруге жасалған екі жақты меморандумның жұмыс барысымен жүзеге асуын талқылады. Ағымдағы жылы Қытай Халық Республикасының жетекшісі Си Цзиньпин облысымызда болып, инновациялық даму жолындағы елімізбен жоғары деңгейдегі құжаттарға қол қойған болатын. Соның нәтижесінде қаламыздағы Разрез Кузнецкий жауапкершілік шектеулі серіктестігі Қытайдың Синхуа энергетикалық корпорациясымен бірлесіп жұмыс істейтін болды. Учитывая, что Китайской Народной Республике такой проект уже реализован, мы хотим надеяться, что этого можно добиться и у нас в Казахстане. Кузнецкий разрезы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2008 жылы наурыз айында құрылған. Компания Қарағанды облысы Бұхаржа ауданына қарасты жоғарғы соқыр кен орнындағы Кузнецкий учаскесінде күлділігі төмен аз мөлшердегі қоспасы бар қоңыр көмір кенін игерумен айналысады. Ішкі қоры 411 миллион тоннаны құраса, одан тыс 1,5 миллиард тонна көмір баланста тіркелген. Қытайлық өндіріс мамандары біздің елмен орнаған келісімшарттың өз нәтижесін береріне сенімді. Біз былтырғы жылдан бері Қарағанды өңірінде көмір өндірісіне қызығушылық танытып отырмыз. Әлі де біршама ұсыныстарымыз бар. Келешекте бірлесе отырып, көмірді кешенді игеруде әлемдік деңгейден көрінетінімізге сенімдіміз. Облысымызда шетелдік капиталдармен бірлесе жұмыс жасайтын 450 кәсіпорын болса, ішкі сауда айналымы 6 миллиард ақш долларын құрап отыр. Қытай елінің Қазақстанға жыл сайын 10 миллиард доллар инвестиция құятында алпауыт мемлекеттің еліміздің болашағына деген сенімділігі. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыс әкімшілігі және Сарырқа технопаркының ұйымдастыруымен технопаркте дөңгелек үстел өткізілді. Онда индустрия жаңа технологиялар министрлігінің өкілдері және де аймағымыздағы сала басшылары мен кәсіпкерлер қатысты.
Жиынға қатысушылар Қарағанды өңіріндегі инвестициялық мүмкіндіктер мен мәселелерді шешу жолдарын қарастырды. Индустрия және жаңа технология министрлігі инвестиция комитетінің төрағасы Ерлан Хайров, Қазнех инвест акционерлік қоғамы өңірлік ынтымақтастық бойынша басқарушы директоры Нұрболат Сейтмағамбетов аймағымызға арнайы келді. Дөңгелек үстелге астаналық қонақтармен бірге облыстық даму қорының, Сарыарқа технопаркінің, Сарыарқа экономикалық аймағы кедендік бекетінің басшылары мен шетелдік және жергілікті кәсіпкерлер қатысты. Комитет төрағасының айтуынша, министрлік кәсіпкерлермен қоян-қолтық жұмыс істеуге ашық диалог орнатуға әрқашан дайын. Кәсіпорындар өңірлік орталықтар арқылы қажетті ақпарат алып, бағдарлама аясында мемлекеттік қолдауға ие бола алады. Жалпы әлемдік сараптамаға қарағанда бізге келетін шетелдік инвесторлардың 70% Қазақстан нарығын біліп келеді. Бізде премьер-министр басқаратын өңірлердегі климаттық инвестициялық кеңес бар. Министрлікте жұмыс істейтін арнайы топ бар. Біз әрқашанда қажетті сұрақтарға жауап беруге дайынбыз. Түйінді түйткілдер болса шешуге тырысамыз. Дөңгелек үстел шеңберінде инвестициялық жобаларды жүзеге асыру, салық салу бойынша шетелдік инвесторлармен бірлесіп жұмыс істеу, бір терезе қағидасын енгізу сияқты бірнеше мәселелер талқыланды. Инвесторлардың құқықтық мүдделерін қорғауда арнайы заңдар бекітілген, дейді астаналық қонақтар. Кәсіпкерлікте лицензия алу бойынша заң саласында түрлі түйткілдіктер бар. Заңдағы қателіктерді бірден шеше алмаймыз. Жағдайды екшеп, біртіндеп шешу керек. Аймақтық, республикалық кәсіпкерлерді қолдау орталықтары бар. Индустрияны дамыту қажетті бағдарламалар жасалуда. Сіздердің белсенді жұмыс істеуге қажетті мүмкіндіктер жасалған. Отырыс барысында министрлік өкілдері шетелдік және отандық кәсіпкерлердің сұрақтарына жауап беріп, мемлекетіміздің индустриясын дамытуға шақырды. Елімізде кәсіпорын ашып, инвестиция тартуға қажетті жағдайлардың бәрі жасалады деп уәде берді. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Гаухар Әбдірахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында индустрияландыру апталығы басталды. Маусымның 23-28-ге дейін өткізілетін шарада кәсіпорындар өздерінің жобаларын ұсынады. Апталықта жоғарғы оқу орындарында семинар, форумдар және әкімшілікте және тиісті орындарда сала мамандары мен жиындар ұйымдастырылады. Апта ішінде компаниялардың бағдарламалары таныстырылып, ақпарат құралдарында жарияланады. Байқауда облыстағы үлкен кәсіпорындармен бірге шағын және орта бизнес өкілдерінің де жобалары қарастырылмақ. Индустрияландыру картасы бойынша жүзеге асып жатқан шара аймақтың өндірісін дамыту мақсатында ұйымдастырылуда. Индустрияландыру картасы шеңберінде жүзеге асырып жатқан жобалардың сонымен қатар мемлекеттік қолдауға ие болған шағын және орта бизнес нысандарын ақпараттық түрде насихатталады. Қазақстан үздік тауар атты өңірлік байқау өткізу жоспарлануда. Аталған байқауда облысымыздан 79 жоба қатысады. Жалпы байқауға 65 жоба қатысады деп күтілуде. Апталықтың соңғы күні 28 маусымда Қазақстанның үздік тауар атты көрмеде қорытындысы белгіленеді. Кәсіпорындар сайысында өндірістік мақсаттағы үздік тауарлар, халыққа арналған үздік тауарлар және үздік азық-түлік тауарлары 3 номинация бойынша 9 орынға жүлде тағайындалған. Жеңімпаздарға дипломдар мен статуэтка тапсырылып, республикалық байқауға жолдама беріледі. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Әбдірахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қазақстанның ілгермелі индустриалдық-инновациялық даму бағдарламасы шеңберіндегі индустрияландыру картасына облысымыздың Еуразия Фудс компаниясы да енгізілді. 40 жылдық тарихы бар кәсіпорынның бүгінде республикамыздың 20 қаласында шағын филиалдары орналасқан. Халықты ұлттық тағаммен қамтамасыз етіп отырған мекеменің тауары сұранысқа ие және сапалы. Еуразия Фуд компаниясы өз жұмысын осыдан 40 жыл бұрын бастаған болатын. Бүгінде Қазақстанның ең ірі май өнімдерін шығарушы кәсіпорынға айналып отыр. 600 жұмысшының басын құрап отырған мекеме жылына 60 тонна ұлттық тауар өндіріп, сапалы өнімдер үшін түрлі сертификаттар мен дипломдарға қол жеткізген көрінеді. Мы в программе. Біз индустрияландыру картасы бағдарламасына 5 жыл бұрын кірдік. Мемлекет қолдауының арқасында шетелдің жаңа жабдықтарына қол жеткізіп, тұтынушыларымыздың сеніміне ие болдық. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде индустрияландыру картасына кірген компания жобасының құны 1 миллиардтан асып отыр. Әр маркалы тағамдарында денсаулыққа зиянды жасанды қоспалар жоқ. Оларды дайындауда тек қана табиғи шикізаттар пайдалануға бақылау күшті, дейді мекеме басшысы. Соның арқасында өзі сияқты бәсекелестерінің арасынан үздік деп бағаланып жүр. Бұлардың өнімдері тек республика көлемінде ғана емес, шетелдерге де экспортталатын көрінеді. Также продукция поставляется Узбекистан. Сонымен қатар біздің тауарды еліміздің кез келген шаһарынан кезіктіре аласыздар. Оның үстіне соңғы жылдары өнімдерімізді Өзбекистан, Тәжікстан мен Қырғызстанға және Ресейге шығарып жатырмыз. Азия елдерінің арасында үздіктердің қатарындамыз.
Бұдан басқа сапалтыған өнімдерін дайындауға баса көңіл бөлетін компания Австрия, Германия, Швейцария елдермен өзара келісім орнатқан. Олардан 900 миллион теңгеге соңғы үлгідегі жаңа құрал жабдықтар сатып алып та үлгеріпті. Тұтынушыларының сенімінен шығуды мақсат еткен кәсіпорын инвестиция тартуға қаржы тауып отырған бірден бір компания. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Неміс сапасы әлемдегі әйгілі сапа. Бұл сенімді, бұл берік және қауіпсіз. Бірақ бұл аса жоғары баға. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы. Қол жетімді бағамен Артек терезелері. Ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері. Өмір үшін жасалған терезелер. Кеншілер қаласы 9-шы жастардың ұлттық дельфи ойындарының делегаттарын шығарып салды. Маусымның 26-сы мен 30 аралығында Батыс Қазақстан облысының Орал шаһарында өтетін жарысқа 35 қарағандылық қатыспақ. Дельфи ойынна облыстық бюджеттен 1 миллион 600 мың теңге бөлінген. Қарағанды аймағынан өз бақтарын сынауға аттанып бара жатқан қатысушыларға ұйымдастырушылар барынша жағдай жасаған. Бұл балалардың барып қонуына барлық жағдай жасалған. Енді былтыр Қарағанды облысы 8 медаль алып келді. Бұл да осындай балалардан үлкен жеңіспен оралуына тілектеспіз. Шынында да дельфи ойындары бұл 10-шы мерейтойлық ойын болғандықтан бұған көп көңіл бөлініп жатыр. Сондықтан да біздің Қарағандының намысын қорғайтын жалынды жастарымызға тек қана жеңіс тілейміз. Байқауда 13 конкурстық номинация мен жүлделер тағайындалған. Тәттімбет атындағы өнер колледжінің 3-ші курс студенті Султан Тілеубеков те домбыра өнерінен сайысқа түспек. Кеншілер қаласының намысын қорғаймын деген Султан сапар алдындағы көңіл күйімен бөлісті. Облыстық ойын біткеннен бастап осы дәуірге осы уақытқа дейін дайындалдым. Бұл дәстүрлі ән номинациясы бойынша баратын, дәстүрлі ән репертуарында шән апаратын, қалғаны күшіміз және ғазиздің әні ғазиз, Мұхамеджан Майбасарұлының әні қайран жастық. Солардан сайысқа түсесіз? Иә, сол екі турға, бірінші турға екі ән, екінші турға бір ән. Өз кезеңінде ата-аналар болса, жас талант иелеріне ақбата берумен шығарып салды. Осы бара жатқан бәйгеден алда шауып жақсы орынға егер болып кетсе екен деймін, абыройлы оралса деймін. Сол бара жатқан барлық балаларға сәттілік тілеймін. Алдарынан Алла тағала қолдап, сәттілікпен аман есен жүлделі оралаларына тілектестік білдіремін. 10-шы дельфи ойындарының қатысушылары тек қана Қазақстандағы ғана емес, сонымен бірге өзге де елдердегі жетекші оқу орындарына түсуге мүмкіндік алады. Айман Сағаттай, Нұрсұлтан Исаев, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы айдың 26-сы күні Бейбітшілік бульвары 39-шы мекенжайы бойынша Қарағанды қаласы әкімдігінің үлкен залының фойесінде ашық есік күні өткізіледі. Сағат таңғы 9-дан 12-ке дейін әлеуметтік қамту, коммуналдық қызмет көрсету, тұрғын үй беру, жолаушылар көлігі, автожолдардың жағдайы және қаланы абаттандыру, жерді пайдалану, аса қажетті тауарларға бағаны өсіруге жол бермеу туралы мәселелер бойынша кеңес алуға болады. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.